бисмиллях альхамдулилл бүгін сіздермен бірге имам солих ибн фаузан әл фаузанның хафиалла мажалисуа рамадан рамазан айының мәжілістері атты уағыз насихаттар жинағын оқуды жалғастыратын боламыз келіп тоқтаған жеріміз әл мәжлисуни он екінші мәжіліс мәжілістің тақырыбын айтады

айтып кеткен баяндаған дейді тозақ дегеніміз жаһәннәм дегеніміз Аллах сақтасын ол аллах субхан тағала өзінің дұшпандарына кәпірлерден мұнафиқтардан пасықтардан және өзіне қарсы келуші күнәһарлардан ә, тұратын соларға жаза ретінде қолданылатын алаң дейді былайша айтқанда мекен ол жамандардың ауласы дейді. дейдіалла тағала тозақта аллаһтан басқа ешкім білмейтін сондай қатты тым ауыр азаптарды дайындап қойған дейді алайда сол азаптардың кейбірін кейбір түрлерін алла субхана тағала құранда және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзінің хадистерінде айтып баяндап кеткен Тозақ төмен дәрежелерден тұрады бірі екіншісінен Ал жәннат болса ол биік дәрежелер ә, дейді олардың біреуі екіншісінен биік тұрады тозақтың төмен дәрежелері олардың яғни тозаққа түсетіндердің амалдарына жараса болады дейді төмендей береді дейді сондықтан олардың кейбірі басқаларынан қарағанда ауыррақ азапта болады Әл хум, бірақ олардың ішінде ең қатты ауыр азапта және ең төменде болатындар олар мұнафиқтар дейді алла субханла тағала ниса сүресінің жүз қырық бесінші аятында айтқандай расында мұнафиқтар тозақтың ең төменінде болады әрі сен оларға ешбір жәрдемші таппайсың дейді мұнафиқтар дегеніміз кім айтады мұнафиқтар дегеніміз олар алдау ретінде айла қолдану ретінде исламды ә, сырт көзге көрсеткен адамдар дейді ал олардың жүректері болса күпір келтірген және жек көреді дейді исламды мұсылмандарды мункиратун лир расули саллаллаху алейхи салам уа олардың жүректері пайғамбарымызды саллаллаху алейхи салам және ол алып келген нәрсені жек көреді дейді уалакиннахум тазахару бил ислами мин ажли масалихихим алайда олар бір өздерінің белгілі бір пайдаларына жету мақсатта исламды қабылдаған сияқты көрсетті дейді адамдарғасондықтан олар мұсылмандарға дұшпандықтарын анық жариялаған қастандықтарын анық көрсеткен кәпірлерден қараған кәпірлерден қарағанда қаттырақ әрі төменірек азапта болады дейдіөйткені кәпірлердің анық дұшпан екенін ашық жау екенін мұсылмандар білді дейді олар себебі оны ашық айтты дейді Сондықтан оларға қарсы қорғану әдістерін шараларын қа, ә, алды дейді мұсылмандар ал мұнафиқтар болса ислам қабылдаған сияқты өздерін көрсетті дейді құранда келгендей бақар сүресінің тоғызыншы аятындаолар өздерінше мұсылмандарды аллаһты және мұсылмандарды алдағылар келет оларға бір айла қолданғылар келет алайда олар тек өз өздерін ғана білмеген күйде алдап жатыр дейді б алайда мүміндер олар жайлы жақсы ойлайды дейді сондықтан яғни олар сыртқы көзге мұсылманбыз деп тұрғандықтан олар жайында жаман ойламайды әрі олардан бір ә, сақтанбайды мысалы сақтық шараларын алмайды javasis, kuffar, негізі олар үм, тыңшылар дейді яхудтар мен кәпірлердің тыңшылары мұсылмандарға жіберілген олар кәпірлерге мұсылмандардың әуреттерін ашып береді мұсылмандардың қателерін айыптарын көрсетеді дейдісондықтан олар әрдайым кәпірлердің жеңіске жетуін күпірдің исламнан жоғары тұруына қуанады дейді кәпірлердің жеңіске жетуіне әрі күпірдің исламнан жоғары тұруына қуанады дейді және егер мұсылмандар және ислам жоғарылап көтеріліп келіп кетіп жатса оларға ол нәрсе ұнамайды олар ол нәрсені көре алмайды дейді олардың көкіректері қысылып жүректері сығылады дейді сол нәрседенсөзсіз бұл мұнафиқтардың сипаттарынан дейді сондықтан олар яғни ішкі дүниелері кәпір болғандықтан олар тозақтың ең төменінде болады ал басқа яғни күпірлігі ашық болған адамдар олардан жоғары ә, төмендікте болады сондай ақ тозақтың бірнеше есімі бар дейді әннару уа жаһаннам уә сәир уа сақар уәл жәһим уәл хауя бірнеше есімдері бар дейді мысалы нар жаһаннам сәғир сақар джәһим хауя деген бірнеше есімдері бар дейді тағы да басқа есімдері бар дейді бұл неге дәлел дейді тозақтың өте сондай көп төмендіктерден тұратындығына дәлел дейді және тозақ иелері тозаққа түсетін азапта әртүрлі екендігіне оларға бір деңгейде азап берілмейтіндігіне дәлел болады соны нұсқайды көрсетеді дейді және олардың ол жақта тұратын тұрақтары әртүрлі болатындығына дәлел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам бізге жеткізгенде, хабар бергенде дейді де, бұл бұхари муслимде келетін хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтадырасында тозақтың иелерінің ішінде ең ауыр азапқа ең жеңіл азапқа душар болатын адам табанының астына бір ә, жамыра, яғни көм, көмірдің шоғы яғни бір шоқ қойылып сол арқылы оның миы қайнайтын адам дейді қараңыздар аллах сақтасын ең жеңіл азапқа душар болатын адам табанының астына шоқ қойылады сол арқылы оның миы қайнайды субханалла басқа бір риуаятта айтады басқа бір риуаятта муслимде келген риуаятта пайғамбар ахуссалам айтады ол екі аяқ киім киеді яғни тозақтан болған екі сандали киеді дейді одан сол ыстықтығынан оның миы қайнайды дейді яғни аяқтағы ыстық аяққа жеткен ыстықтан оның миы қайнайды екен сосын ол не екен тозақта одан қатты азапқа душар болып жатқан ешкім жоқ шығар деп ойлайды екен алайда негізі ол ең жеңіл азап берілген адам дейді субханалла қателеспесем бұл әке, ә, көкесі абу толиб жайында айтылған хадис абу толиб ә, пайғамбарымызға саллаллаху алейхи көмектескені себепті оны мүшіріктерден ә, өзінің ағайын туыстарынан қорғаған себепті оған осындай жеңіл жаза берілген баа ойлап қараңыздар басқа да адамдар қандай одан да ауыр азаптарға душар болады. мәне ең жеңілдерінің азабы ә, ең жеңіл азапқа душар болатын адамның жағдайы осы болса онда ең ауыр азапқа душар болатын бұдан да қатты азаптарға жолғатын адамның жағдайы не болмақ дейді аллаһ субхана тағала сақтасын -мухул. Әлма олардың ішетін сусындары ыстық қайнаған су боладыоны ішу мүмкін емес дейді немесе қан ірің қан араласқан ірің араласқан сондай бір сасық иісті суол садид деген яғни азапталып жатқан тозақ иелерінің денелерінен шығатын бір Ә, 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 денелерінен шығатын бір ә, сондай ә, сұйықтықу және олардың жейтін нәрселері заққум заққум ол тозақта өседі ойлап қараңыздар алла субхана тағала барлық нәрсеге құдіретті біз бұл өмірде егер ақылымызға салатын болсақ ә, оттың үстінде ешбір ағаш өспейді от келген ағаш күйіп жанып өртеніп кетеді бірақ та Аллах субхан тағала ә, егер бір нәрсенің болуын қаласа болды дейді ол бола қалады ба аллах субхан тағала бұйырса от өзінің күйдіру қабілетін жоғалтады қасиетінен айырылады мысалы ә, ибраһим алейхи уасаламды қауымы отқа лақтырған кезде Аллах субхан тағала отқа не деді бұйырды ей тозақ сен ибраһимге сәлеметтік әрі салқындық болды деді ойлап қараңыздар сондай қатты от жаққан олар жақындай алмағандықтан алыстан немен атқан ә, манжаних дейді оны ә, былайша айтқанда катабулькамен атқан сондай қатты ыстыққа ибраһим түсті бірақ еш жері күйген жоқ бәлки салқындық болды оған әрі сәлеметтік болды ғұламалар айтады егер сәлеметтік бол деп айтылмағанда ибраһим бәлки ол жерде қатып үсіп қалар ма еді дейді яғни салқындық бол деп ә, айтылған кезде бәлкі ибраһим үсіп қалар ма ол кезде ол оның ішіне кірген кезде дейді бәлки сол үшін аллах тағала не деді яғни сәлеметтік бол деді оған ешбір зиян тигізуші болма деді сондай тозақта ағаш өседі заққум ағашы өседі ойлап қараңыздар аллах тағала айтады да, <coughs> расында зақум ағашы күнәһарлардың жейтін тағамы дейді күнәһарлардың ә, тоятын тойып жейтін тамағы дейді қарындарын толтыратын тамақ

әрі қарындарын толтырады ойлаңыздар адам тікен сондай бір сасық қатты ағаштың дәндерін жейді де онымен ішін толтырады. ол ғана емес сосын қайнаған сондай қатты қызған ыстық су ішеді сосын қайтып олар қайнаған отқа тасады дейді тасад жаңағы аяттар соффат сүресінің алпыс төрт алпыс сегізінші аяттары аллаһ сақтасын дейді олардың ішетін нәрселері ең жаман ең сүйкімсіз ең төмен сусын дейді ең ыстық болған сусын дейді оның ыстықтығы ең қатты ыстықтық дейді ол сондай ыстық тозақ иелеріне ішуге алып келген кезде ішпей тұрып олардың бірінші не қылады екен беттеріндегі терілер түседі екен қателеспесем бір аятта келгенде ках сүресінің аятында ол сондай олар егер тозақта сондай шөлдеп сусын сұраған кезде оларға сондай бір яғни yani металл қайнатылған май қайнатылғандай бір қатты ыстық бір сусын алып келеді ол сусыннан олардың беттерінің терлері түседі дейді Беттерлер беттеріндегі терлер күйіп түсіп қалады дейді ойлаңыздар аллах сақтасын беттерді беттердің терілері беттерді күйдіріп жібереді терілерін түсіреді дейдісондай ол сусынның ол шараптың сондай қатты ыстық болғандығы соншалықты дейді ішетін адамға алып келінген кезде оның беті күйіп қалады сол арқылы оның бетінің терісі сыпырылып түседі дейді <coughs> аллах сақтасын бірақ тері сыпырылып түсіп, жаңадан тері қапталды неге азапты сезу үшін дейді аллах тағала ал айтқандай қателеспесем ниса сүресіндегі айтта. Жүрудан ғайраха, лиязу дейді. Олардың терілері сыпырылып түскен сайын күйіп жанып бітіп кеткен сайын біз оларға жаңадан тері қаптаймыз деді не үшін олар азапты сезу үшін азаптың дәмін тату үшін деді Бары сосын айтады, олардың жейтіндері сондай сасық тікен ағаш болады дейді олар оны тойдырмайды да әрі семіртпейді де дейді олар әрдайым қарындары аш болады дейді олар тамақ жеген сияқты болады қарындарын тойдырған сияқты болады алайда олар аштықтан арылмайды әрдайым аштық оларды мазалайды олар су ішеді бірақ олар неше түрлі сусындарды ішеді ол ірің су болсын қайнаған ыстық су болсын бірақ олардан еш уақытта шөл кетпейді шөлдері басылмайды бәлки су ішкен сайын олардың шөлдері арта береді ойлаңыздар алла сақтасын аяттарда келгенде, уақиа сүресінің қырық бір қырық алтыншы аяттарында келгенде аллах тағала не деді сосын сол жақтағылар болады дейді сен сол жақтағылардың не екенін білесің бе дейді қайнап тұрған қатты отта болады дейді сондай қара түнек көлеңкелерде болады ол көлеңкелер оларға салқындатпайды да әлі әрі жайлықты да сыйламайды олар осының алдында шалқып бір өмір сүретін еді дейдіжәне сондай үлкен күнәнің үстінде қарсылық танытатын еді дейді дағатшыларымыз елшілеріміз келген кезде олар өздерінің күнәларында сондай қасарсып қатып қалатын еді дейді ерегісетін еді дейді оларды ерес, ерек, оларды ескерткен адамдармен ерегісіп оларға тіпті дұшпаншылық ә, білдіріп жаулық көрсететін еді үлкен ұлы күнәнің үстінде олар қасарысатын еді деген яғни әл ширк ширктің үстінде аталарға әруақтарға сыйынудың үстіне әулие әмбиелелерден әмбелелер, дұға тілеу қабірлерін барып сипау береке тілеудің үстінде олар қасарысатын еді және ол ғана емес олар ескертушілер келген кезде айтатын еді біз өліп кетсек және өліп кеткеннен кейін топырақ болсақ сүйектеріміз шашырап ә, сүйектеріміз топырақ болып жоқ болып кетсе де біз қайта тірілеміз бе дейді олар қайта тірілуді жоққа шығаратын еді дейді Аллах тағала өзінің пайғамбарына айтты айт деді расында әуелгілерің және ақырғыларың соңғыларың дедібарлықтарың белгілі бір белгілі белгіленген бір күні жиналасыңдар сосын сендер ей өтірікке шығарушы адасқандар заққум ағашынан жейсіңдер дейді және Оны мен қарындарыңды толтырасыңдар сосын соны ішіп тойып жатқан ә, жеп жатқан кезде түйіліп қалатын болсаңдар немесе шөлдейтін болсаңдар сендер ыстық нәрсені ішесіңдер дейді оны итеріпбе оны жаңағыдай қарындарына итеріп жіберу үшін немесе <coughs> бір шөлдеріңді ә, басу үшін бірақ сендердің шөлдерің басылмайды қайта одан қатты шөлдей түсесіңдерқараңыздар қалай сипаттап жатыр түйе сондай ұзақ сапарда ұзақ уақыт бойы су ішпеген <coughs> <су, су, су, coughs> сондай қатты шөлдеген түйенің суы ішуі сияқты су ішесіңдер дейді аллах сақтасын сондай қатты азапта не істейді екен түйе сияқты шөлдейді заққумды жейді жейді тағы да басқа азаптарды татады сосын не қылады шөлдейді қатты шөлдейді аллаһ сипаттап жатыр қалай шөлдегендерін яғни сонша ұзақ мерзім су ішпеген түйенің шөлдегені сияқты шөлдейді дейді уақия сүресінің қырық тоғыз елу бесінші аяттары яғни хим деген қатты шөлдеген түйе дейді өйткені ешт, ә, түйе дейді қатты шөлдеген сайын оның іш су ішуі де күшейе түседі дейдідәл сол сияқты дейді соншалықты қатты шөлдегендіктен тозақ иелері тозақ тұрғындары тозақ тұтқындары қатты шөлдеген себепті түйе көп су ішкен сияқты іше береді дейді түйе суға тоймайтын сияқты олар да сол ыстық қайнап тұрған суға тоймай іше береді іше береді ішіп біткеннен кейін олар тоймаған шөлі кетпегенін Міне олардың осы ә, қоныстайтын мекендері деді нузул нузул деген яғни қонақ қылып күтіп алатын қонаққа берілетін орын былайша айтқанда олардың орындары осы қияметте аллах сақтасын яғни оларды күтіп алу ола, былайша айтқанда қонақ үйлері осы дейді олардың неткен жаман қонақ үй неткен жаман қарсы алу міне осы тозақ және осы оның иелері дейді алайда тозақ кәпірлерге ғана беріледі кәпірлер ғана тозаққа кіреді деп ойлап қалмасын дейді бәлки сол тозаққа күнәһар болған мүміндер кіреді мүміндердің үлкен күнә жасайтындары кіреді көп күнәлар үлкен күнәлар жасайтын мүміндер де кіреді дейді олар онда кіріп азапталады дейді олар онда сондай бір күйіп жаңағыдай неге айналғандай қатты күйіп қап қара болып кеткенге дейін олар не ғылады сол жерде ұзақ уақыт қалады дейді азапталып хатта яғни денелері көмір сияқты қап қара болып кеткенге дейін не қылады дейді күйіп жанады дейді сосын азапталып болғаннан кейін олар тозақтан шығады сосын олар тозақтан шыққаннан кейін жәннатқа кірмей салдын не қылады екен хая деген яғни өмір деген хаят деген өзенге лақтырылады сосын сонда олар ә, шомылып жуынады да кейін олардың денелері қайтып қалпына келеді Бара қалаф, азапталып біткен сондай бір қатты қап қара ыыы ә, жаңағыдай күйікке -күй айналған денелері қайтадан ә, жаңарып ыы түседі дейді қорытындылай айтқанда дейді күнәһар мұсылмандар өте қатты қауіп қатердің үстінде тұр дейдісол үшін дейді адам алданып қалмау керек мен мүмін екенмін деп мен мүмінмін деп сосын өзі қалаған нәрселерді өзі қалаған күнәларды жасап ол нәрседе жеңілдік танытпау керек дейді әрі ол күнәлар оған зиян бермейді деп ойламау қажет дейдікүнәлардың қатері өте ауыр дейді аллах сақтасын дейді Туриду ол тозақ қалып барат, тозаққа ітереді деді және ол онда азапталады деді. вакадийаб кафиха миату ас-синиң тебте сол қаналар себепті 100 деген жылдар қалуы мүмкін дейді азаптарда. тумма йахружу минха бада залик сосын олар одан шығат дейді. фал хатар сондықтан қауіп оның қаупы қорқынышы өте үлө дейді қатты дейді. ва аннар ва йазу биллаһ ла яаляму тозақтың шынайы көрінісін аллаһтан басқа ешкім білмейді бірақ та аллах тағала кейбір сипаттарын және кейбір азаптың түрлерін айтып кетті дейді не үшін не мақсатта мүміндер сол тозаққа түсіп қалатындай амалдарды жасаудан сақтану үшін бараккум аллах тағала ескертті дейді осы нәрселерді бүкіл жаңағыдай арам етілген шахуаттар нәпсі құмарлықтар және күнәлардың түрлері олар тозаққа итереді адамды тозаққа жетелейді дейді аллах субхан тағала сақтасынсондықтан қауіп өте орасан дейді сондықтан адам баласы күнәдан алыс жүруі қажет сақтану керек ол үлкен күнәлар болсын кіші күнәлар болсын дейді өйткені адам ә, кіші күнәларды жасауда немқұрайлық танытып оларға жеңіл қарап сосын ол кіші күнәлар жиналып жиналып үлкен күнәларға айналуы мүмкін дейді немесе кіші күнәларға мән бермегендіктен өзі үлкен күнәларға қалай түсіп қалатынын да мән бермей қалады дейді сондықтан кейбір үлкен кіші күнәлардың өзі жиналып адамды құрдымға кетіреді дейді қарасаңыздар дейді негізі сайда ағып жатқан арықтарда ағып жатқан сулар дейді негізі жаңбырдың тамшыларынан жиналған сулар дейдідәл сол сияқты дейді кіші күнәлар жиналып жиналып өзінің иесін құрдымға жібереді дейді баа арабтардың бір ақыны айтқандай қателеспесем не дедіяғни кіші күнәларды кіші екен деп мән бермей қоймаңдар оларды менсінбей қоймаңдар дейді өйткені таулар кіші кіші тастардан тұрады деді сондықтан мұсылманға уәжіп болған нәрсе ә, күнәлардан сақтану қажет дейді وإذا وقع في شيء منها فإنه يبادر بالتوبة يجربلكن غاتس بولسات توبيت والله جل وعلا يتوب على من تاب الله اختار التوبيت كينجي توبي توبيس خاشتت وشديت وأن لا يتساهل في المعاصي ويختر بإمهال الله سبحانه وتعالى أو يعجب بنفسه أو يعجب بنفسه فيتمادى في المعاصي сондай адам жеңіл қарап күнәларды істеуде жалғасымдылық танытпау керек дейді және Аллах тағаланың оған беріп тұрған мүмкіншілігіне ә, ә, мерзіміне ә, кешіктіріміне алданып қалмау керек қалап екім. өз өзімен тамсанып қалмау қажет дейді және аллахтың мейіріміне аллахтың кешіріміне үміт етіп қалмау қажет иә сөзсіз Аллахтың мейірімі кең дейді бірақ соған қарамастан оның азабы да қатты дейді және аллахтың азаптауы тұтқында өте қатты дейді сондықтан адам баласы аллахтың айласынан өзін амандықта сезінбеу керек дейді және күнәларға жеңіл қарамау қажет дейді субхан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи кезінде сахабалар болды ұлы сахабалар болыпайғамбар лам олардың жәннттн екеніне куәлік берді айтты абу бәкір жәннатта деді омар жәннатта деді осман әли жәннатта деп он сахабаның атын айтты абу бәкірдің жәннатқа кіретіні ол сөзсіз бірақ абу бәкір не деді жәннатқа бір қадамым кіріп тұрса да мен аллахтың ә, айласынан өзімді амандықта сезінбеймін деді яғни өз амалдарыма да сүйеніп қалмаймын дейді аллах бізді сондай амалдарға сүйеніп қалудан сақтасын сосын айтады және күнәларға жеңіл қарамасын дейді өйткені кіші күнәлар жиналып адамды үлкен күнәларға итермелеуі мүмкін дейді немесе жеңіл қарап кіші күнәға ол ұлы болып үлкейе береді және өз иесін құрдымға кетіреді ол оны білмейді дейді сондықтан адамға бүкіл күнәлардың түрлерінен алыстау қажет дейді тәубе етуге асығуқ керек дейді уа және кешірім сұрауды көбейту қажет дейдіжәне жақсы істер мен қайырымдылық ізгі істерді көбейту қажет дейді салиқалы амалдарды арттыру керек дейді аллаһтың рахметінен яғни аллахтың рахымынан мейірімділігінен аллахтың мейірімінен үміт ету қажет және аллаһтың азабынан қорқуы тиіс дейдісондықтан осылайша адам не қылады дейді ә, қауіппен қорқу мен үміттің арасын жинайды дейді نسال الله ان يوفق الجميع لما يحب ويرضى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه